Елордалық студенттер жүргізушісі жүретін жүк көлігін құрастырып шығарды. Аталмыш жоба қалай жүзеге асты? Толығырақ цифрлық Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Таукен жұмыстары кезінде ең қиын жағдайларда кедергісіз жұмыс істей алатын автономды жүк көлігін Нұрсұлтанда таныстырды. Ол КамАЗ көлігі негізінде әзірленді. Жоба авторлары оны компьютерлік көру технологиясын қолдана отырып жасап шығарды. Роботтандырылған бұл техника жүктерді тасымалдау кезінде де қолданылады. Шопырсыз жүретін көлік жасау бұл дүниеде ең дам келатқан бір ғылыми сала болып есептеледі. Жобаның мақсаты сол жүргізушісіз көлік өзі керекті жерге барып, келе жатқан жерде кездескен адамдар болсын, көліктер болсын, соғып кетпей айналып өтіп, қауіпсіз бір түрде жету керек. Назарбаев университетінің 20-ға жуық студенті мен магистранты ресейлік мамандармен бірлесе отырып, роботтандырылған автокөлікті 10 айдың ішінде әзірлеп шығарды. Қазақстандық тарап жүк көлігінің жолда кездесетін нысандарды танып білу мүмкіндігіне жауап берді. Сондай-ақ осы кедергілерден аулақ болу үшін бағытты өздігінен қайта ұйымдастыра алатынын да қамтамасыз етті. Ал ресейліктер жүк көлігін жабдықтау мен басқару бойынша жұмыс істеді. Қосымша, оған қосымша, біз көліктің автономды түрде, яғни өзі бір нүктеден екінші нүктеге бара алатын бір модуль жасадық. Яғни пландау дейді. Пландау модулін жасадық. Яғни ол мүлдем жүргізушісіз, жүргізу қатыспайтын бір түрде өзі керекті нүктеге барып жүре алады. Сонымен қатар жүк көлігін нақты уақыт режимінде қашықтықтан басқару мүмкіндігі бар. Демек, күтпеген жағдай кезінде оператор шешім қабылдай алады. Бұл көлік қозғалысын түрлі нұсқада сынап көру жоспарда бар. GPS сигналдарынан алынған ақпаратқа сәйкес берілген маршрут бойынша жүру керек. Ол көлік кедергілерді 100% көре ме, соны нақтылайды. Сколково инновациялық орталығының аумағында орналасқан арнайы оқу полигонында жүк көлігі алғаш сынақтан өткізілді. Әзірлеушілердің айтуынша, жүргізушісіз техника Таукен өндірісі саласының жұмысын әжептәуір жеңілдетеді. Сондай-ақ оны жабық кен орындарында, шахталарда қолдануға болады. С учетом того, что Казахстан развивает логистическую отрасль. Бүгінде Қазақстан логистикалық салаға көңіл бөліп келеді. Бұл еліміздің бәсекелестік артықшылығының бірі. Территориямыз кең. Европа мен Қытайды жалғастырушы көпір болып табыламыз. Біздің магистрат арқылы осындай технологияларды қолдана отырып, логистикалық жүк тасымалын жүзеге асырсақ, тасымал көлемі артады. Сондай-ақ осы саланың еңбек шығынын да азайтуға болады. Осылайша аталмыш жұмысты атқаратын көлік жүргізушілерінің санын азайтуға мүмкіндік бар. Мамандар жобаның коммерциялық потенциалы жоғары деп бағалап отыр. Алайда оны қолданысқа енгізу үшін заңға өзгертулер енгізу керек. Сондықтан әзірге тек жабық аймақтарда қолданылады. Өндіріске енгізуге әлі бір шама жұмыстар жасау керек. Коммерциялық потенциалы да бар бұл жобаның. Автоном түрде роботты түрде көліктер жүргізуге заңдар енгізілмеген. Сол қалай болады, мысалы, көлік бір жерге соғып кетсе, кім жауапты болады? Ішінде жүргізуші болмаса, жауапты анықтау қиындау қазіргі заңдар бойынша. Бұны өндіріске енгізу үшін бірнеше әрі заң жағынан, әрі жаңағы ғылыми техникалық жағынан жұмыстар жалғасу керек. Көлік қозғалысын кез келген бағытта мобильді қосымша арқылы көруге болады. Назарбаев университетінің студенттері оны автономды жүк көлігі үшін әзірлеген, бірақ оның қызметін арттыру мәселе емес дейді. Бұл көлік нақты жүк тасымалдай ма, жоқ па, ол жағы белгісіз. Әзірге автономды көлік саласын дамытудың негізі болып табылады. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдықтар туралы цифрлық Қазақстан хабарынан біле аласыздар.